ҚазҰУ студенттерінің назарына. Кәсіподағымыз 2021-2022 оқу жылына студенттер игілігі үшін онлайн форматта жастардың даму бағытына арналған Сұңқар студенттер мен магистранттар кәсіподағының 22 жылдығына 22 жаңа жоба бастама. Аталмыш 22 жобада көшбасшылық қабілетіңізді жетілдіруге, тағылымды кездесулерден тәжірибе жинақтауға, мастер-класс тренингтерді пікір алмасуға, кітап оқудың тиімді әдістері мен марафондарға, жаңа орта қалыптастырып достар табуға, шет тілдерін жетік меңгеруге, интеллектуалды ойындар мен талантты жастардың байқауына қатысуға, әртүрлі бағыттағы жаңа онлайн курстарды оқуға мүмкіндік аласыз. Сенің бүгінгі күнің болашағыңның көрінісі. Ендеше болашаққа деген қадамыңызды Сұңқармен бірге бастаңыз.